Сәлем достар, бүгін мен сіздерге қазіргі таңда хит болып жатқан осындай керемет мандарин салатының рецептін көрсететін боламын. Бұл үшін бізге мынадай заттар қажет болады: шұжық, сыр, сәбіз, жұмыртқа, майонез және дәмдеуішті көзбен бұрыш қажет болады. Ең алдымен жұмыртқамыз бен сәбізімізді пісіріп аламыз. Одан кейін барлық ингредиентті күштен өткізіп аламыз. Енді ыдысымызға жұмыртқамызды саламыз. Одан соң күштен өткізілген сырымызды саламыз. Одан соң шұжығымызды саламыз. Және оның үстіне майонезімізді және тұз бұрышымызды саламыз. Барлығын күшті етіп араластырамыз. Одан соң қолымызға осылай алып, қолымызбен домалап формочкалар жасаймыз. Дайын болғаннан кейін піскен сәбізді осылай пленканың үстіне қолмен жайып шығамыз. Үстіне жасаған формамызды қоямыз. Одан кейін қолымызбен осылай орап формаға келтіреміз. Осылай барлығын орап шығамыз. Дайын болған мандариндеріміздің ортасын былай саусақпен басып шығамыз. Одан кейін біз әсемдік ретінде осылай жапырақтарды пайдаланатын боламыз. Жапырақтарымызды осылай мандариннің ортасына орналастырамыз. Міне біздің мандарин салатымыз дайын болды. Мерекелік дастарханға өте керемет үйлесетін салат болып табылады. Міндетті түрде менің рецептіммен жасап көріңіздер. Каналға лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар.